Тарих ағай. Сәлем, сәлем достар. Бүгінгі тақырып КСРО-ның құлауы немесе Қазақстанның тәуелсіздігі деп аталады. Осы КСРО қалай тарап еді? Алып империя тарих қойнауынан қалай кетті? Бүгін мен сол сұрақтарға жауап беремін. 1991 жылы 8 желтоқсанда РСФСР, Украина, Беларусь басшылары Минск қаласында кездесті. Талқыланған негізгі мәселелер 1922 жылы КСРО құру туралы келісімшартты жою. Тәуелсіз мемлекеттер достығын құру. Бас қосуды осы мәселелер туралы қағаздарға қол қойылды. Бұл кездесуге Қазақстан президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев та, басқа Орта Азиялық республикалардың басшылары да шақырылмады. 1991 жылы 13 желтоқсанда Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан, Тәжікстан басшылары Ашхабадта бас қосты. Орта Азия мемлекеттерінің басшылары Минск, яғни Беловеж келісімі шешімін қолдайтындықтарын білдірді. 1991 жылы 20 желтоқсанда Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан және Түркменстан, Тәжікстан, РСФСР, Украина, Беларусь, Армения, Молдова, Алматыда бас қосты. Оған Грузия бақылаушы ел есебінде ғана қатысты. 1991 жылы 21 желтоқсанда аталған 11 республиканың басшылары КСРО-ны ыдыратып, ТМД-ны құру туралы келісімге қол қойды. Қазақ КСР-нің жоғарғы кеңесі 1991 жылғы қазанның 16-сындағы қаулысында 1991 жылғы желтоқсанның 1-де сайлау өткізу жөнінде қаулы шығарды. Президентті сайлау жөніндегі заң қабылданып, ол бойынша 1991 жылы желтоқсанның 1-де бүкіл халықтық сайлау қорытындысымен Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан президенті болып сайланды. Асанбаев вице-президент. Желтоқсанның 10 күні президенттің таққа отыру рәсімі болып ант берді. Кеңестік жүйенің ауқымынан босап шыққан республикалар кеңестік, социалистік деген атаулардан бас тартты. 1991 жылы желтоқсанның 10-ы республика жоғарғы кеңесінің сессиясында Қазақ кеңестік социалистік республикасын Қазақстан республикасы деп өзгертілді. КСРО-ның ыдырау процесін тездеткен 1991 жылғы тамыз бүлігі 1991 жылдың қазанына қарай көптеген республикалардың өз тәуелсіздігін жариялауына септігін тигізді. 1991 жылы 16 желтоқсанда республиканың жоғары кеңесінің 7-ші сессиясында Қазақстан республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы заң қабылданды. Осы күні Қазақстан өз тәуелсіздігін жариялады. Сонымен 1996 жылы 16 желтоқсан республиканың тәуелсіздік алған күні. Қабылданған заң бойынша Қазақстан тәуелсіздігі демократиялық құқылық мемлекеттік ретінде анықталды. Ол өз аумағында барлық өкімет билігін толығымен қолданады, ішкі және сыртқы саясаты өз бетінше жүргізеді. Республика барлық мемлекеттер мен халықаралық құқық принципі негізінде өз қарым-қатынасын орнықтырады. Қазақстан республикасының шекаралары біртұтас бөлінбейді және оған қол сұғуға болмайды. Қазақстан республикасының және оның атқарушы өкіметінің басшысы президент болып табылады. Сонымен Қазақстан мемлекеттік тәуелсіздігінің жариялануы ел тарихындағы аса ірі маңызы бар оқиға болып табылады. Құрметті достар, былайша айтқанда зерттеушілердің негізгі бөлігі КСРО-ның күйреу себебін Горбачев заманының қайшылықтарынан көреді. Әсіресе, оның экономикалық мәселелерді шешудің орнына саяси реформалар жасаймын деп алабұртқан қадамдарын сынайтындар көп. КСРО экономикасы үшін 1990 жылы жағдай тіпті кісі аярлық болды. Бұл 10 жылдықта экономика өсудің орнына құлдырап, 778,4 миллиард долларға түсіп кеткен. КСРО-ның жоғарғы билігінде ұзақ жылдар бойы санаулы ғана ақылды адамдардың бірі Долгих еді. Міне сол кісі КСРО-ның күйреуі үшін биліктің ең жоғарғы сатысында Горбачев сияқты жалтақ, ерік жігері төмен адамның отырғаны жеткілікті болды дейді. Бұл кісінікі де рас шығар, бірақ империя атаулының бәрі де жер бетінен қандай да бір себептермен жоғала беретіні ол рас дүние. Сондықтан оның жойылғанын біз ешқашан өкінбейміз, керісінше төл республикамыздың өркендеп, қыран құстай қияға самғай бергенін қалаймыз. Құрметті достар, бүгінгі біздің тақырып аяқталды. Тақырып ұнап жатса, міндетті түрде лайк қойыңыздар, өздеріңіздің ойларыңызды астындағы комментарий бөліміне міндетті түрде жаза отырыңыздар. Тарих ағай сіздерді жақсы көреді. Сау бол.